түзеу мекемелеріндегі өндіріс цехтары тұралап тұр. 390 шаршы метр ғимараттың 110 шаршы метрі бос. Осыған орай Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен қылмыстық атқару жүйесі комитетінің өкілдері сотталғандарды еңбекке тарту туралы меморандумға қол қойды. Кім қандай жұмыс істейді және қанша жалақы алады? Келесі бейнематериалда. Елорда іргесіндегі ЕЦ 166-да 10 түзеу мекемесі талай замандасымыздың жазасын өтеп жатқан орын. Қылмыстық атқару жүйесі комитет мамандардың айтуынша, мұнда қазір 390 шаршы метрлік өндіріс орны бар. Бірақ қазір оның 110 шаршы метрі қаңырап бос тұр. Себебі жазасын өтеп жатқандарға жалақы төлейтін жұмыс беруші жоқ. Ал барша кәсіпкерлердің атынан сөз алған Нұрсұлтан қалалық кәсіпкерлер палатасы болса, екі қолға бір күрек тауып бере аламыз деп отыр. Тек еңбегін адал істейтін азаматтар табылса болғаны дейді. Посетить, приехать сюда, посмотреть на самом деле. Біріншіден қылмыстық атқару жүйесі басшылығына бизнес қауымдастықтан ризашылығымды білдіргім келеді. Сіздер қазір кәсіпкерлер үшін есіктеріңізді ашып, бизнес жасауға жағдай жасап отырсыздар. Өз ұсыныстарымызды айтып, ортақ жұмыс істеуге әзірміз. Түзеу мекемесінде жұмысында істеп, отбасында асырап отырған азаматтар бар. Арызданушы тараптың қарызынан құтылу үшін қосымша жұмыс берсе, оны да істеуге әзірміз дейді жазасын өтеушілер. Айта кетейік, мұндағы азаматтардың көбі жол көлігі оқиғасына кінәлі деп танылғандар, техника қауіпсіздігін сақтамағандар және ұсақ заң бұзушылықтар үшін қамалғандар. Демек, қауіпсіздік деңгейі төмен мекемеде жазасын өтеуде. Жол апатына кінәлі деп танылғандардың бірі Бауыржан Дәуленов, 1 жыл 8 ай бойы мерзімін өтеуде. Разный рабочий день, сонда жұмыс істеп жатырмыз. Осы мекемеде жұмыс істейміз. Зарплатамызды аламыз уақытында. Сол жаңағы бөліп берген жағы материальный моральный ущерб кет, жаңа ескі бар. Сол ескіні төлеу, сол 50%-ын жаңа соған төлейміз, 50%-ын жаңа үйге жіберіп отырмыз. Қолымызда келген осы. Айлығымыз 45 мың. Я қазір ең минимальный зарплата ғой, ол осы усержение болғаннан кейін барлық жерде солай қазір. Ескі бойынша 2 миллион 600 қайтаруым керек. Ескерер бір жайт бар. Қылмыстық атқару жүйесі комитеті бос ғимараттарды кім көрінгенге үлестіре салмайды. Қай кәсіпорын көп жұмыс орнын ұсынса, соған басымдық береді. Ал бүгінгі дөңгелек үстелге қатысушылар ай сайын 120 мың теңгеге дейін айлық төлеп, барлық әлеуметтік аударымдарды жасауға әзірміз. Тек жұмыс істеуге ниетті азаматтар табылса болғаны деп отыр. Мы являемся одним из лидирующих компаний в отрасли. Бізге тігіншілер қажет. Тауарлардың 500-ден астам түрін тігеміз. Сондықтан жұмысшылар жетіспейді. Барлық әлеуметтік төлемдерді аударамыз. Тегін тамақ, норманы орындағандарға премия береміз. Еліміздің барлық аймағынан тігіншілер келіп жұмыс істеп жүр. Сондықтан осындағы азаматтарды да бізге жұмысқа шақырамыз. 150 адамды алуға әзірміз. Жеңіл өнеркәсіпті бірге көтерейік. Барлық құралдар автоматтандырылған. Қылмыстық атқару жүйесі комитеті мамандары ұсынған тағы бір ақпаратқа сүйенсек, жұмыс істеп жүрген жазасын өтеушілер түрме әкімшілігіне де шағымданып көп келмейді екен. Тек барлығы заң аясында болып, арызданушы тараптың қарызынан құтылуға көмектессе жеткілікті дейді. Талғат Уәли, Әліби Жүніс, Атамекен бизнес арнасы.